Облыс орталығында өнерлік әйелдер форум өтті. Оған мемлекеттік қызмет пен кәсіпкерлік салада қызмет атқарып жүрген нәзік жандылар жиналып, түрлі мәселелерді талқылады. Сонда көшбасшылық қабілет пен бизнес дағдыларды дамыту үшін тренингтер ұйымдастырылды. Шараға тілшімізде қатысып қайтты. Жастар бастамаларын дамыту орталығы 8 наурыз қарсаңында аймақтық әйелдер форумын өткізді. Шараның мақсаты нәзік жандылардың облыс дамуына қосып жатқан үлесін атап өтіп, қолдау көрсету. Бүгінгі келіп жеткен халықаралық әйелдер күнімен сіздерді өз атымнан және Павлодар қалалық мәслихатының депутаттарынан шын ниетпен құттықтаймын. Сіздерге және отбасыларыңызға, жақындарыңызға баянды бақыт, шаттық тілеймін. Сіздерсіз өңірімізде, қаламызда бір де бір іс-шара нәтижелі аяқталмайды. Форум барысында іскер қыз-келіншектерге арналған бірнеше тренинг ұйымдастырылды. Онда қатысушылар арнайы шақырылған мамандармен бірге бизнес саласына қатысты мәселелер мен көшбасшылық қабілетті дамыту жолдарын талқылады. Осыған орай біз екі тренинг өткіздіреміз. Бірінші тренинг бұл бизнес тиндер атауы. Алиясова Анастасия спикер болып табылады. Және екінші тренинг бұл әйел көшбасшы атты. Әйел көшбасшы жалпы Жанар Капен өткіздіреді, Астана қаласынан арнайы келіп тұрған спикердің бірі. Форумға өңірдің аудан қалаларынан жиналған нәзік жандылар өзара пікір, тәжірибе алмасты. Тренинг барысында білімін толықтыра түсті. Мұндай шараның көпшілікке бергені мол болды. Жұлдыз Қабылденова, Арман Якубов, Ертіс, ақпарат.